Өзге де жаңалықтар, елордада жеке тұрғын үйлерге көгілдір отын кіргізу біршама жеңілдеді. Газ құбырларын жүргізуге рұқсат беретін құжаттар саны екі есе қысқарған. Ал жергілікті әкімдік пен таратушы оператор тарапынан берілетін жеңілдіктер тұрғындар үшін табиғи газды қолжетімді етті. Қазір Астана қаласының өзінде 12 мыңнан астам абонент газға қосылу мүмкіндігін алған. Жасылық Мәкішев елорданың оңтүстік шығысындағы тұрғын үй алабында тұрады. Былтыр қала маңындағы елді мекенге орталық газ құбыры жеткізілген. Аз уақыттың ішінде мұндағы 3,5 мыңнан астам үйдің 2,5 мыңы көгілдір отынға қосылып үлгерді. 7 ай қысқа 280 мың. А көмір алғанда баяғыда бір камаз көмір аласың 500 мың. Бір камаз көмір. Сол екі есе. Азаты көмір тасымайсың, күл шығармайсың. Заңдастырылмаған жеке үйлерге ауданда бұған дейін газға қосылу мүмкіндігі болмаған. Рұқсат қағаз алу үшін әрі 500 мың теңге қосымша төлеу керек. Әрі құжат жинау жарты жылға жуық уақытты алатын. Бұл мәселе үкімет деңгейінде көтеріліп, тиісті заң нормасы қабылданды. Осылайша газдандыру жұмыстары жеделдеді. Екінші дәрежедегі банкілермен анайы келісімшартқа қол қойдық. Оған сәйкес көптеген банкілер біздерде ешқандай пайсыз, жарнасыз алғашқы газға ауысу үшін кредит, яғни рассрочка деп айтады, сондай береді. Тұрғындар үшін бұдан да тиімді жеңілдіктер қарастырылған. Мәселен, әлеуметтік көмекке мұқтаж отбасылардың газ орнатуға кеткен шығынының 413 мың теңгесін әкімдік өтейді. Ал таратушы оператордың көмегімен құны 100 мың теңге болатын газ есептегіш құрылғы барлық абонентке тегін орнатылады. Газ құбыры бәрі жаңа, газ қысымы бәріне жеткілікті. Автоматтанған екі станциямыздың қуаты 230 мың сағатына береді. Сол себептен бәрі жоспарға сай орындалған. Қазір қала бойынша тартылған газ құбырларының көлемі 650 шақырымға жеткен. Бұл 12 мыңнан астам абонентті газмен қамтуға жетеді. Бүгінге дейін 7,5 мыңдай тұрғын үй газға қосылды. Мамандар жыл соңына дейін 8 мыңнан астам үй көгілдір отынмен қамтылады дейді. Сәбит Әлдебай, Қазақстан ұлттық телеарнасы.